Өзгеземе мәліметтер облыс орталығында кәмелетке толмағандарға қатысты зорлық-зомбылық жағдайларын тергеу және тәуекелдерді бағалаудың заманауи әдістерін арттыру тақырыбында зорлық-зомбылыққа қарсы семинар өтті. Семинардың басты мақсаты кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғаудың кешенді тәсілін түсіндіру. Семинарға денсаулық сақтау білім беру саласының қызметкерлері, кәмелетке толмағандар жөніндегі комиссия мүшелері және құқық қорғау органдарының өкілдері қатысты. Семинар барысында тренерлер кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғаудың маңыздылығын атап өтті. Соның ішінде физикалық және психологиялық зорлық-зомбылыққа қарсы балалармен және ата-аналармен профилактикалық жұмыстар жүргізу қажеттігіне тоқталды. Балаларға көмек көрсету үшін диспетчерлік қызметтер жұмыс істейді. Оған кәмелетке толмағандар өз проблемалары бойынша жүгіне алады. Жалпы семинардың осындай тұстарды егжей-тегжейлі талқылауда септігі мол болды, дейді қатысушылар. Ең басты мақсатымыз ол әрине бірінші осы балаларға қатысты зорлықтың алдын алу жұмыс бойынша соны талқылаймыз. Екінші ол уже сондай жағдай болып жатса, сол балаға қалай кешенді түрде көмек көрсетеді. Мысалы, бала қай жерге баралады. Кімнен көмек сұралады, бала бара алмаса олардың заңды өкілдері, ата-аналарына көмек көрсету. Мысалы, қиын жағдайда болған балалар, ол тек қана балаларғана қиын жағдайды емес, значит, олардың отбасы да қиын жағдайды. Семинарда қатысушыларға зорлық-зомбылықтың құрбаны болған баламен қалай жұмыс істеу керектігі және балаларға жасалған қатыгездік белгілерін қалай анықтау керектігі түсіндірілді. Айта кетейік, облыс орталығында қиын өмірлік жағдайға тап болған отбасылар мен балаларға көмек көрсететін психологиялық қолдау және көмек орталығы жұмыс істейді. Балалардың бәрімен тікелей жұмыс істейміз. Бізде көбінесе спортқа бейімдеуге тырысамыз балаларды. Сондай балаларды спортқа тартып, сондай көп кружоктар бар мектептерде, соның барлығымен айналысамыз, сол балалармен жұмыс істейміз. Енді ол біздің келешегіміз болғаны, сол үшін жұмыс істеп отырғаннан кейін жұмысымызды дұрыс жүргізуге тырысамыз бәріміз де. Қатысушылар мұндай шараларды өткізудің маңыздылығын атап өтті. Осындай семинарлар мамандарға тәжірибе, білім алмасуға, сондай-ақ зорлық-зомбылыққа қарсы жұмыс дағдыларын үйренуге көмектеседі. Салтанат Кеңесбекқызы, Данияр Қайратұлы, Дильназ Мырзағалиева, Александр Каримов, Алтай ақпарат.